Қос дөңгелекті көлікті тізгіндегендердің дені жастар. Қозғалыс ережесін белден басып, көбінде жол көлік оқиғаларына себепкер болатын да осылар. Мәселеге заңмен тоқтау қою үшін мәжілісмендер мопедшілерге жүргізуші куәлігін міндеттеуді ұсынған еді. Ең алдымен осы мәселені талқылайық. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Қарағанды облысы бойынша департаментінің еріктісі Рустам Танишбеков тікелей байланыста. Рустам Мырза, қайырлы күн. Жаңа құжат жайлы сөйлессек, заңда қандай өзгерістер болуы мүмкін? Қазіргі таңда осы жол жүру заңнамасы бойынша 50 куб сантиметрден асатын осы мопедтер ғана тіркеліп отыр. Сонымен қатар жылдамдығы 50 километрден асатын көліктер ғана тіркеліп отыр. Яғни олар көлік жүргізу куәлігі қажет оларға. Сонымен қатар олардың техникалық байқау өту керек. Алайда одан аз 50 шаршы кубтық метрдің мопедтер тіркелусіз қалып отыр. Олар электросамокатқа теңестірілген болып жүр Қазақстанда. Яғни олар өз көруімше қарсы жолға шығып, осы адамдарды өткізбей, өрескел бұзып отыр. Олардың белгілі бір нөмірі, мемлекеттік нөмірі жоқ. Сол себептен бұл заңнаманың қажеттілігі қазір өте маңызды болып отыр. Сонымен қатар, мысалы, мас күйінде, нашақор күйінде осы мопед жүргізушілері ұсталынатын болса, оларға айыппұл салатын бапта жоқ қазіргі таңда. Мысалы, көлік жүргізушілер 7 жылға өз көлік куәлігін айырылса, 15 тәулікке жабылса, ал осы мопед жүргізушілері тек қана қоғамдық орында алкогольді түрде шығу бойынша бабымен кішігірім штрафпен құтылып кетеді. Сол себептен олар өз тарапынан сол өрескел бұзып отыр қазір заңнаманы. Жаңағы осы көлік жүргізу ережелерін. Ал осы жаңа құжатта мопедшілер жол көлік қозғалыс ережесін бұзған жағдайда оларға бір айыппұл немесе көлік құралын айып тұрағына қамау секілді жаза қаралған ба? Өзім зерттеуім бойынша осы көліктердің қамауын көзделген жоқ, бірақ айыппұл осы жол жүргізушілер ережесіне сәйкес теңестіріледі. Яғни сәйкесінше жаза оларға да берілетін болады. Ал қазіргі таңда, мысалы, олар кішігірім жүргізу құралы ретінде тіркелгендіктен, оларға ешбір осы жол жүру заңнамасы негізінде айыппұлдар салынбайды. Қос дөңгелекті көліктердің техникалық жағдайы тексеріле ме? Иә, міндетті түрде. Оларға егер де техпаспорт берілетін болса, яғни 18 жастан бастап көлік жүргізу куәлігін алу қажет болады. Сонымен қатар техникалық байқауды өткізу керек. Сонымен қатар страхование сақтандыру полистерін жасау керек. Рустам Мырза, сұхбатыңызға рахмет. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.